Атырау қаласында бұйыл 27 шақырым жылу құбыры жаңартылмақ. Қазіргі уақытта жұмыстың жартысы аяқталған. Алдыңғы жылдары сыр берген жылу берудің сандары да қалпына келтірілмек. Жалпы 7 миллиард 400 миллион теңгеге жылу жүйелері жөнделіп, көмір мен сұйық отын сатып алынбақ. Атырауда қазіргі уақытта жайық өзені арқылы өтетін магистралды құбырдың жарамсыз бөліктері ауыстырылуда. Жалпы қала бойынша осындай 17 учаскеде құбыр ауыстыру жұмыстары жүргізілуде. На данном участке производится замена установка порта. Бұл учаскеде магистралдық жылу жүйесін ауыстырып жатырмыз. Ол қаланың оңтүстік бөлігіне жылу жеткізуге арналған негізгі желі. Осы құбыр арқылы арғы беттегі 21 жылу бекетіне барады. Әрі қарай барлық тұрғын үйлер қамтамасыз етіледі. Өткен жылдары қаладағы Нұрсай ақшам ауданындағы үйлер қыс айында жылусыз қалған болатын. Дегенмен жергілікті билік осы олқылықтың орнын толтыруға биыл ерте қамданған. Соның ішінде Нұрсай мөлтек ауданында 13 жылу қазандығын ауыстыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. 2 жылу қазандығы ауысты, 3-ші ауыстыру жұмыстары жалғасып жатыр. Енді ғана 8-ін ауыстырамыз. Сонымен қатар Атырау қаласында 9 канализационный насосный станция жаңырту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы жылу маусымына биыл жұмыстар жалғастырылып жатыр. Биыл республикалық және жергілікті бюджеттен жылу маусымына дайындық шарасына 7,4 миллиард теңге қаралған болатын. Ол қаражатқа жылу нысандары мен электр желілері жөнделмек. Руслан Ғұмар, Айбек Қуандығұлы, ТТК 42, Атыраудан.